Негізі Құран-ы Кәрімде Алла Тағала шайтанды сізбенен бізге дұшпан деп айтады. Шайтанның айлаларын, орындарын түсіндіреді. Сол айлаларының бірі сіздерге шайтан пақырлықты уәде етеді деп айтады. Кедей боп қалудан қорқыныш деген сезім бар адамда. Бұндай қорқыныштардың түрі көп. Мен енді мысал бұл кісінің сауалын енді міні деп түсініп кетті алмады. Мен жобалап айтқан сөзінің енді тікелей мағынасына кеңірек қып жауап бергім келетіні, бір адам малым бар десе, бірақ сол малының жоғалтып алуынан қорқса қалай болады, бұл қорқынышы қандай? Жоғалтып алудан қорқыныш бұл адамға табиғатындағы бар нәрсе. Ол сіздің ешқандай да бір ақидаңызға дұрыс келмей қалып, сіз діннен шығып кетпейсіз. Малыңызды жоғалтып алудан, оның жаңағы басқалай не қылып қалуынан қорқуыңыз, немесе денсаулығыңыздың басқа қорқынышынан қорқуыңызда тұрған еш нәрсе жоқ. Ол сіздің ақидаңызға да дініңізге де жауап бермейді. Егер бірақ нәрсе бар, пайда менен зиян Алладан келеді ғой. Бірақ сол мақсатта болғанның өзінде түбі сақсынып, сол қорқыныштың алдын алу үшін сондай жол жоралғыларға барғаныңызда тұрған еш нәрсе жоқ. Оған дәлелім, мысалы өздеріңіз білесіздер, таямум бабын. Таямум соғуды кімге рұқсат беріледі деген кезде не дейді? Суға барарда бір қауіп қатер болса, сол жерде таямум соғады. Егер суды көріп тұр, бірақ жанында бір жылан жатыр дейік. Суда. Немесе судың жанында бір жануар бар, судың жанында дұшпан бар. Дегеннен сол бір қауіп қатерден қорықса деп айтылмай, сол қауіп қатер болса болды, соған суға бармай-ақ мына жақта жүріп таямум соғады деп айтылады. Мысалы. Осы жерде ақида бабы қалай десе, бұл адамның табиғатындағы бар қорқыныш. Дегенменен бірақ ол қорқыныш шегарадан өтпеу керек. Белгілі бір шегара бар. Ол шегара пайда менен зиян, түптің түбі Алладан екенін білсе болды. Басқалай қорқыныш бар. Мысалы, халықта тағы да сөз бар, қазақ халқында. Бай құдай емес, Құдайдан былай емес деген сөз бар. Оны біреулер енді жаңа түзете бастайды, қазақты түзетеді енді. Ойбай, бұл жерде енді қазақтың қатесіз сөзі жоқ қой, бұл қате қой, анау қой, бұл ақидаға дұрыс. Оны үйтіп айтпаңыз, сіз сөздің мәнін түсінбеген боласыз, үйтіп айтсаңыз. Сөздің мәні сонда болады. Бай құдай емес дегені ол құдай емес ол. Яғни бар қылу, жоқ қылу оның қолында емес. Бірақ Құдайдан былай емес дегені Алла Тағала оғанда бір қандай да бір құдірет берді дегені. Яғни күш қуат па, таныс па, басқа ма, яғни бір қандай да бір күш құдірет берді дегені. Бұл бар нәрсе ғой. Бұл адам, бұл дүниеде жер бетінде бір адам бір адамнан күшпенен, ақылменен, білімменен, күш қуатпенен, таныспенен, ақшаменен басқалай да әйтеуір озып жатады. Біреуі артық, біреуі кем болады. Сол үшін мен жалпы қорқыныш мәселені айтып атырмын. Оның ақидадағы қатысындағысы пайда зиян Алладан келуіне сенсеңіз болды. Ал қауіпсіну деген мақсат бұл қатты шегарадан өтіп кетпесін. Яғни сіздің өміріңіздің мақсаты мен мәніне айналмау керек. Сақсынып алдын алсаңыз болды, басыңызға түскенін көресіз.